Ал біз жалғастырамыз және ортаға ерке қызымыз шақырым кеп тұр. Варена мен бәліш жасайтын қыз. Ағырке, келе ғой. Бүгін стиліңіз ерекше болып тұр, Ағырке. Микрофон істемей жатыр ма? Микрофон жеткізе салайықшы. Микрофон ба? Иә, естілмей тұр. Қосылған жоқ па әлі? Қосылып, амана қосылды, енді қосылды. Аха, негізі өмірде де осылай casual спорт стилде көп киінем. Сондықтан эфирге де күйеуге шешім қабылдадым. Экспо әсер еткен жоқ па саған? Жоқ. Асыл қалай, Ерасыл? Ерасыл жақсы. Бүгін сөйлескен жоқпыз, сонша да өзім хабарласын. Неге? Ұйықтап қалыпты. Өзім оятын звондап, бүгін эфирге шығамыз, есіңде бар ма десем, а, иә деп, солай айтты. Кездесулер болып жатқан шығар, иә? Кездесу болды, енді айтады ғой, ұшықтасам да түсіме кірмеді дейді ғой, бір сондай кездесу болды бізде күтпеген. Мәссаған, енді Ерасыл шақырып алайық, иә? Иә. Ерасыл, келіңіз. Ерасыл, қош келдіңіз. Қош көрдік. Ұйқыңыз қанды ма? Ұйқым қанды. Просто түнімен кішкене ауырдым, температура беріп, тамағым ауырып, содан кейін жұмысқа да бара алмай қалдым, ұйықтап қалдым. Жақсы ма, бәрі жазылсын? Иә, нормально, бәрі. Сауып кетіңіз тезірек. Сонымен, Ағырке, үш ұйықтасам түсіме кірмейтін бір кездесу болды. Иә, сондай бір кездесу болды. Алдыңғы эфирді айтты ғой енді, досы жүрді әрдайым жанында деп. Фотоаппаратист. Иә, фотоаппаратист. Содан кейін кім? Досы сен ба? Біздің артымызда неріп студияға да келіп алған ғой бұл. Нұрхан досы. Осы Нұрхан беді, сен бедің? Не істей жүрсің? Мен енді осы жерде айтып кетсем бола ма? Иә. Енді мына жерде бар ғой, Еркенің несіне қосылмаймын шынымен. Қасымызда жүрді дегенге. Мен қастарында жүрдім. Демек осы уақытқа дейін досы болып сен болып келдің, дұрыс қой? Мен досы болып келдім. Жоқ, әлгінге дейін доспыз. Еркеге бола мен тастап кеткен жоқ, пока Ерасыл. Сөйлесіп жүрген кезде ең бірінші қастарында жүрдім, көмектесіп. Енді эфирді білемін мен, суреттер шығару керек, видеолар шығару керек. Біреуге жалынғаннан көрі, одан да қастарында мен жүрейін, көзайым болып дегендей. Бір жақсы ниетпен жүрдім да, бір жаман пиғылым болған жоқ. Жаман ниетім болса, мен сразу ол кезде айтып сайтын едім. Бірақ екеу күш жарасымды, екеу күш жарасып тұр, Ерасыл, бірге тұрамыз екеуміз Ерасылмен. Бірге? Иә, бірге тұрамыз. Ол таңертең температура деп ауырып атырды, сол кезде оятқан кезде. Не, оятқан кезде таңертең тұрамын. Өзің оятпайсың ба енді? Мен ояттым, жұлқылап. Ояттым, мен тұрамын бірақ. Ерасыл, бізге бір видео жіберіпті, соны сен түсірдің бе? Мен түсірген жоқпын, сол жақта көмектесті бізге видеоға түсірге. Енді ше қазір қарап алайық, қандай видео екен. Әдемі видео түсіріп түсіндер. Монтаж кім жасады? Өзің. Ерке өзі жасады, Еркеге толықтай жібердім видеоларды. Әдемі жасапсың, бірақ таңдаған әнің көзге шөп салу жайлы. Иә, білем. Мен оны білем, бірақ ол просто біздің естелік болды. Өйткені біз үшеуіміз, Нұрхан, мен, Ерасыл үшеуіміз қыдырып жүрген кезінде осы өлеңді қойдық, иә, сол кезде тыңдап. Мен айтқан болатын, осы әнші Сэм Смитті өте жақсы көремін деген кезде тоже Ерасыл да жақсы көреді екен, Нұрхан да жақсы көреді екен, да үшеуіміздің естелігіміз болды да. И сол үшін сол өлеңді қоя салдым да. Сол жерде де сол өлең болып жатқан, біз екеуміз отырған кезде де. Қойдым сол кезде әдемі. Осы өлең болса шығар. Осы өлең болды, иә. Просто енді бәрімізге ұнағаннан кейін. Ән әдемі, бірақ енді әннің тағдыры сендердің тағдырларыңа орын алмасын. Иә, оны былай шетке сырып қайтарып жібердім не қарай. Енді кездесу дегенде. Алдыңғы эфирден кейін айта кетейін, сол айтты ғой, дұрыс сөйлесе алмай жүрік, бірге қала алмай жүрік деп, содан кейін сол мейрамхананы жалдадым. Ешкім болмады ішінде, полный. Керемет. Өзіміз кірдік те, есікті ішіне құптап алдық, ішінде жұмыс істейтін адамдар ғана жүрді. Сөйтіп енді айттым Еркеге сюрприз жасаймын деп. Ерке, білмеймін, шын айтты, ондай сюрприз күтпедім деп ойлады, басқа бір обычный қарапайым болатын шығар деп.
Бірақ енді Еркен көңілінен шықты деп ойлаймын. Сол жерде отырып сырластып, бір сюрприз болғанда мен айтып берейінші, қалай басталды барлығы, иә. Мынандай болды да, ол маған айтты, мен біз екеуміз сол күні эфирден шықтық, айтады, ертесіне кездесуге шақырады, мені айтады, мен саған бір дайындаған сюрпризім бар дейді да. Сосын барып мен айттым, мен негізі ойладым, бір қарапайым кездесу болады деп. И бір кезде айтады, мен алып кетті үйден, сонымен айтады, көзіңді жұмшы дейді маған. Мен жарайды, көзімді жұмдым. И сосын жаңағыдай есік ашылды. Көзім жұмып тұр, бірақ есік ашылды. Сосын көзімді аш дейді. Қарасам, барлық жерде розаның нелер жатыр. Раушан гүлдер жатыр жерде. Қандай сезімде болдым? Мен түсінбей қалдым, не болып кетті деп. Шынымды айтам, түсінбей қалдым, өйткені күтпедім. Неожиданно болды кәдімгідей. И сосын мен айтам ғой, адамдар жоқ қой. Бір ғана столда дастархан жайылған, бір ғана столда шам жағып тұр. Кәдімгідей кешкі ас. Сосын мен күліп екеміз әңгімелесіп сөйлесіп отыра бердік. Бірақ аяғында енді мен Рәні мүлдем күтпеген жағдай болды. Не болды? Ирасыл маған сезім білдірді. Толықтай сезімді сол жерде білдірді. Жеткізді, сезім білдірді. Ол маған айтты, бір музыканы қаттырақ шығарды да. И сосын Ерке сенің бола ма десе, мен оны айттым, жоқ, мен бас билемеймін, мен бас билемеймін деп. Сөйтсем ол мені сөз салуға жаңағы неге алып барды да, бір жерге алып барды. Иә, ортаға алып барды. Сонда үлкен раушан гүлдері тұр. Маған бір шоқ раушан гүлін сыйлап сезімін білдірді. Және де мен айттым, екеуміз кездескеніміз осы екінші ғана кездесу. Және де одан алдында айтып жүрдім, эфирде де айттым, әлі сезім ашылған жоқ, менде сезім жоқ деген сияқты айттым. Бірақ сіз маған дәл қазір сөз салып тұрсыз, неге деп сұрақ қойдым. Сіздің жауап берді, неге жауап бердіңіз? Иә, ол сұрақты біз де қоямыз қазір. Бұл бір сәнге айналып кетті ғой, иә? Ресторанда сөз салу деген бөлек. Иә. Енді білмеймін, өзім. Неге эфирде жасағыңыз келмеді? Мүмкін қорыққанда шығар, мүмкін сол жерде сюрприз болғаннан кейін енді бәрін бірге қосып, сөйтіп сезімімді білдіргім келді толықтай. Сөйтіп бүткіл күш қуатымды бойыма жинадым да, тарс еткіздім сол жерде. Сөйтіп мен айттым, сен қалжыңдап тұрған шығарсың дедім, ойланыңызшы жақсылап, ойланыңызшы жақсылап дедім. Себебі... Шынымен, сіз ойландыңыз ба, Ерасыл? Өйткені біздің қалалым сен бағдарламасының тарихында ондай жағдай болды. Бір үміткеріміз туған күн кешінде мейрамханада ұсыныс жасады. Содан кейін әттең ойланбай жасаған бір қадам екен деп бізді таң қалдырды. Сіз ойланып жасадыңыз ба? Иә, ойланып жасадым. Мен оған дейін де Еркеге айттым, мысалы дәл қазір керек болса, мысалы дайын болып тұрсам, мен дәл қазір үйге алып кетуге, басына ақ орамал салып келін қылдыруға дайынмын деп Еркеге де оны айттым. Дәл қазір емес, майда деп айттыңыз ғой сіз. Жоқ, енді майда деп айтқаным, себебі қазір туған інім әскерде, сол әскерден келгеннен кейін мысалы үйленуге дайынмын деп айттым. Енді сол сезім бәрін білдіргеннен кейін, ертең сырға салу рәсімін жасайын десең, біз дайын дедің ғой. Иә. Айдар ханым, мен просто бұл жерде отырмын, мысалы мен болашақ жарымды іздеп отырмын ғой, енді болашақ күйеуімді. Мен бұлай қылғым келмейді да, мысалы бізден алдымын болды ғой, қатысушылар ерте қадам жасап, даже бір күн кездесіп келдік, ертесін сөз айтты. Сол сияқты болып тұр ғой екеуміз, сол күн бірінші рет оңаша кездесіп қой, екінші рет кездестік. И маған сөз салып тұр, мен айтамын ғой, сіз білдіңіз менің сезім жоқ екенін. Сонда да сөз салып тұрсыз, мен болашақ жарымды іздеп отырған адаммын. Өте қызықты бір жағдай орын алыпты, және құрметті көрермен, сөз салып салыныпты, қандай жауап алынды? Оны жарнамада екен білетін боламыз, алыстамаңыздар. Иә, құрметті көрермен, өздеріңіз байқағандай, біздің жақсы жаңалығымыз бар. Той күні белгіленді. Зарина мен Айдос сол жақтан келді. Енді ертең тікелей эфирде той жасау ниетіміз бар. Ертең міндетті түрде 15:00-де НТК арнасы қосып, әрқашан бізді көріңіздер, той болады, тойдың куәсі болыңыздар, қызықтар өте көп болады. Ал біздің Ағаркеге де ұсыныс жасалыпты. Сен не дедің Ағаркеге? Мен әрине жоқ дедім, себебі... Жоқ? Иә, мен жоқ дедім. Ара қатынас құрайық дегенде айтты. Қыз жігіт болып жалғастырайық деп. Сосын мен айтам, менде ешқандай сезім болған жоқ қой, біліп тұрсыз ғой. Неге сіз асығыс шешім қабылдадыңыз? Өткенде айтты ғой, енді жайлап-жайлап Ағыркен сезімін жаулап алуға тырысамын деген. Бірақ жайлап-жайлап емес, былай секіріп кеткен сияқты да бірден.
Мен айтам да, негізінде қыз баланың сезімін ашып, одан кейін барып, өзіңізге сенімді болғанда, сосын барып, мүмкін сөз салу керек пе еді деген менде ой болды да. Солай ойымды білдірдім. Ерасыл айтады маған, жоқ, мен дәл қазір егерде саған сөз салсам, мен саған гарантия бере аламын, сенің маған деген сезім ашылатынына деп айтты да, мен саған кепіл бере аламын деді. Сосын, өзіне сенімді жігіт. Сосын мен айттым, мен өзіме кепіл бере алмаймын, сізге ғашық болып қалатыныма деген, сізге сезім ашылатынына мен өзіме кепіл бере алмаймын бұл жерде деп айттым. Енді өткен жолы сен ренжіп отырдың ғой. Сөз салмайсың, сөйлемейсің дегенде. Сөйлемейсің дегенде, екеуміз енді әңгімелескен кезде, енді бір... Андай әңгіме болмайды да, енді бір... Мәнді, мағыналы, сондай бір әңгімелер аз да бізде арамызда. Тек не істеп жатсың, не жаңалық деген сияқты. Мәнсіз мағынасыз ба сонда бәрі? Жоқ, не... Аз болады деймін, аз болады. Терең мағыналы деп айтады да, ондай әңгімелер аз дейді да. Біз жай қарапайым, мысалы, мен ойлаймын, қызының сезімін ояту үшін ол қызға көңіл бөлу керек деп ойлаймын. Біріншіден ол уайымдап, ол уайымдаған өзі ол сезімді оятады, өйткені мысалы үйге қайтқанда қалай қайттың, бәрі аман есен ба, жақсы ма, ол бәрі сұраған. Сонымен де қыздың көңілін баурауға болады деп ойлаймын. Әгер айтады, терең мағыналы әңгімелер айту керек. Жоқ, арасында болсыншы, сонда әңгімелер деймін да, мысалы болашаққа жүгіріп деген сияқты мәселенше. Енді бізде күндегі сол бір, мында қайталана береді, бір күн қайталана береді, не істеп жатсың, не қылып жүрсің, үйге қайттың ба, қайттым, все болды. И бір арасында болу керек деп ойлаймын өзім әңгімелер. Сол жағында айтқан. Қандай терең мағыналы сөздер болу керек деп ойлайсың? Мәселен, мен кеше өзіңізге айттым, не айттым кеше кездескенде. Болашаққа көзқарас, мысалы үйленгенге балалар жайында сөйлесіп, сондай темаларда мысалы... Жоқ, одан да басқа өзім бастадым ғой әңгімені, осындай әңгімелерден де айтайықшы арасында деп. Себебі күнде не істеп жатсың, не қылып жатсың дегеннен басқа да бір-бірімізді танып білу үшін болашаққа деген көзқарасымызды білу керекпіз деп ойлаймын. Жарайды, түсінікті. Баян, не дейсің? Рахмет, Айдай ханым. Айтайын қазір, бала... Оқасы жоқ, Баян. Мен айтайын деп едім осы неде. Ағырке саған көңілім толып отқан жоқ. Сен осы жерге нақты қадам жасап отырсың да, үйленуге тұрмысқа шыға деп. Сен әңгіменің бәрін, әңгімесі дұрыс емес, анау емес, мынау емес, сылтаурат отырсың да, мына жерде. Жігіт саған басында ұнаған болатын, дұрыс па? Жігіт саған ұнады басында. Одан мен сөйлесе келе әңгімесі ұнаған жоқ. Жаңа толыққанды қалай әңгімесі дұрыс емес. Мен осы қыздарға айтатын тараптан осы, біз осы жерде мәжбүр отырған, мен өзім мәжбүр отырмын да осы жерге. Өмірде таппаған мінезім ит болғанда осы жерде отырмын. Айтып кетейін, осы жерде қыздар тұрмысқа шығатын кезде ақшаны ойлаудың қажеті жоқ. 500 мың деп атсыңдар. 500 мыңды қалай табады, сонда еркек табыңдар, келсін деп отырсыңдар. 500 мың бола ма, ақшасы бола ма, жоқ бола ма, сол үйді қалай бақытты етемін, сол үйдің ырқына қалай көнеді екенмін, сол үйдің ата-енемен қалай, соның іші қалай та бір несіне қалай айтсам болады. Мен жауап бересің. Мен сонда айтып алайын. Ата-енеңнің көңіліне шығуды ойлау керек. Қыз бала тұрмысқа шығуды ойлау керек. Сен көңілің толып отқан жоқ бұл жігітке. Сен арда майысып, сен қандай жігіт күтіп отырсың да данатық? Саған қандай жігіт керек айтшы? Мен айта кетейінші бір мен. Ағарке, айта ғой. Жоқ, сен қандай жігіт күтіп отырсың дейсің да мағанша. Мен ойламайды дейсің ба? Болашақта мен де ата-енемді ойлаймын. Сен өзіңді айта бересің де, каждый раз өзіңе реклама жасаңыз. Арласу, танысу, әңгімен сұлтауратып отқан жоқпын. Басында ұнаған болатын түргелбетті, қазіргі таңда ұнап тұрған жоқ. Сондықтан сұлтау айтып, нашықты кетір алмай отырсың. Сол ашығы сол. Сан ұнаған жоқ болды ғой, дұрыс қой сөзің ашығы. Сен тыңдашы, неге зыпылдай бересің? Ал ағырқы, енді айтсан болады. Жоқ, Айдай ханым, мен түсінбеймін неге зыпылдай береді. Жай-жай сөйлеш, асықпай, байыппен, зыпылдаватсың. Шындық ешкімнің бетіне жақпайды, бірінші айтайын саған, дұрыс па? Енді біз таңыз сұқпай. Бұндай жігіт маған келсе, қазірақ кетіп қалатын, дұрыс па? Отыр орнында, отыр орнында. Мен отырамын, мен типажыма келмейді, бірінші. Мен типажыма келмейді, сондықтан мен осы жерде отырмын.
мектеп басында жігіті қандай екен білесің, сондықтан бұл жерге отыра алмаймын сондықтан. Сен қолда бар қалыпты қадырын біле алмайсың, сондықтан айында осы жігітпен кететін едім дейсің, бірақ бұл мен жігіт типажында емес дейсің да? Жоқ, мынандай осындай жігіт келсе де, егер маған да дәл осындай жігіт келіп қалса егер де, иә дұрыс па? Баян, өкінішке орай маған келіп отыр ол жігіт. Сезім деген мынадан мынаған көшіп кететін нәрсе емес біріншіден. Ол сен мына тұрса ана жерге мен қай бетімен отырамын дұрыс па? Оны көңілінен шығу үшін мен не істеуім керек? Онда мен сияқты майысып отыр, сонда осындай жігіттер келеді саған. Майысай, майыспай, мен шынайы ма шынайы болып қаламын. Мен де шынайымын, мен де осындаймын, мен майысқақ нәзік қызбын. Мен сен сияқты баяуы қыз. Жарайсыз, сабыр қылайық. Сабыр қылайық. Қаша майыспай қабырдай тауай бірінші. Баян өзім сондай, табиғатым сондай. Басым ауырып кетті. Басым ауырып кетті, осы баян сөйлесі бар ғой. Мылжыңдап. Мен негізінде баянның андай қылайды. Типажы более дерзкая, да? Оны бәріміз білеміз. Бірақ баян қараш сен, қараш. Ағырке біз сияқты емес, ол более нежная, более майысқаған. Сол үшін оны сондай қабылдау керек, сен не атыласың оған? Ағырке майысқан арқасында именно осы жігіт оны таңдап келіп отыр. Сені емес, маған емес, басқа сен именно оған келген майысқан арқасында негізінде. Ол бір, екінші сен айтып қойшы, 500 мың теңге алу үшін ата енеңмен бірзіңе. Мен базар жоқ, мен айттым, түсініп тұрмын маған тиген, да? 500 мың теңге жігіт подожди. 500 мың теңге бар жігітті қалаймын, бірақ онымен бірге мен білемін, түсінемін, ата енеңмен бірге. Сен бірінші қалай бақытты кетемін, сол үйде қара тартылып қалам, сол 500 мыңды ойламасын ешқашан. Тыңдаш, баян, тыңдаш. Айтай ханым, айтып кетейінші. Айғалама айтсын болады бірақ. Мен айтқым келеді да, 500 мың теңгесі бар жігітті күтемін деп айтқанмен бірдей, мен білемін ата-ененің алдында міндетім бар екенін. Сәлем салуымды білемін, сәлемді саламын, гарантия беремін. Үйдің ішісі керек болса, ата-енеме құрметімді көрсетемін, потому что мен қалайды өз правамды білемін, өз обязанностьтарымды білемін да, сол үшін деген кішкене ағыркеге атылмашы, өтініш деп сұрайтыным сенен. Болды, Баян, рахмет. Мен атылып отырған жоқпын. Қалай байқасын, ойласа болашақта. Баян, Айза, бітті. Тоқтаймыз. Сонымен біздің ерашылдың айтары бар. Тұра тұрыңдар. Жоқ, айтайын деген, біз бұл жерде Ерке екеуміз сөйлесіп, екеуміз танысып отырып, артық әңгімелерді қоспай ақ қояйықшы. 500 мың теңге. Мысалы, екеуміздің арамыздағы әңгімелерді айтсақ дұрыс болар деп ойлаймын. Сол екеуіне байланысты сұрақ. Кімде бар? Айғаламай сөйлейтін кім бар бізде? Жанерке? Кім-кім, енді Ағыркенің қасында жүрген құрбысымен, мысалы, қазір баян барлығы атылып отыр ғой, сен мяу жаңа вечно майысып отырасың деп. Шынымен, жоқ, шынымен мяу бола берсін, зато өзінің табиғаты сонда нәзік қызда айза айтқандай. Ешқандай маскасыз, постоянно әйтеуір баян келіп тесіп отырады ғой, сенің ақша үшін, подписчик үшін деген сияқты. Кім-кім Ағырке ақша үшін жүрген адам емес, мен оны өте жақсы білемін. Ағыркеге мысалы былай ғой, қанша адам красавчик болып тұрса да, мысалы, Нұрханда бар да ондай қасиет. Сөз саптауымен, Нұрханды красавчик деп айта алмаймын, бірақ енді сөз саптауымен, өзінің харизмасымен адамды баурап алады да шынымен. Жоқ, шын ғой. Сондықтан тек қана Ағыркеге ғана емес, барлық қызға сондай жігіттер ұнайды. Ол түріне, бойыне, ішіне де ол неважно. Ақшасы да, главное өзін баурап алса болды. Ағыркенің өзінің жүрек қалауы ғой ол. Ертең, мысалы, оған күйеуге шықты, ол тек қана күйеу ғана болмайды ғой. Күйеуі де болады, досы да болады, кеңесшісі де болады. Барлық жағынан қарау керек те. Сондықтан жүрек қалау жоқ. О баста бірінші свиданияда я ұнаған шығар. Ең басында ұнағанда бәрібір сен түріне қарайсың ғой, кішкене тартылыс болады внешностьта. А одан кейін уже бір-бірін танысып біле келе өзінің жанына қажет емес адам екенін түсінді деп ойлаймын мен. Қазір Ағыркеден соны сұраймыз, бірақ саған бір сұрағым бар. Нұрханды красавчик деп атай алмаймын дедің, иә? Енді бір Олжастың подозренасы бар еді ғой. Олжас красавчик па? Иә. Мә, мен Олжас туралы, Олжасқа қатысты нәрсе айтқым келмейді. Айдай ханым, красавчик па, жоқ па? Просто мен қазір екі сөйлеп қаламын да, Айдай ханым, о баста ана жақта отырғанда білесіз ғой, осы қатысушылардың арасындағы ең сымбатты жігіт Олжас деп айтқалған сөзден бастап уже кетті осы әңгіме. Сол не красавчик па, жоқ па? Мен қазір айтатын болсам екі сөйлеп қаламын, иә, ол красавчик. Болды, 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 білдік, болды, иә, түсінікті. Сонымен Ағырке, жауап қандай болды, таныстық жалғасам? Жауап қандай болды болғанда жаңа айтып отыр, сылтау іздеп отырсың деп ше. Бара бер сырласуға. Иә. Сылтау іздеп отырсың деп айтып отыр ғой, енді сылтау емес, ол танысу барысында мен нені байқадым, нені көрдім, соны айтып отырмын. Сондықтан маған әр шыққан сайын сөзбен атылудың керек жоқ, баян. Және де мен былай айтам, басында шынымен маған Ерасыл қатты ұнады. Бірінші кездесуде кәдімгідей бірден араласып танысып кеттік. Бірақ біздің арамызда кездесулер де өте аз болады, өзі де біледі. Кейін уақыт өте келе түсіне бастадым да, бұл менің адам емес екенін.
себебі ортамызда ұсыныс жасағанда жоқ дедің ғой, иә, жоқ дедім. Ортамызда ортақ әңгіме де болмайды. Күнделікті. Иә, күнделікті нәрсе қайталана береді да. Бір тартылыс жоқ менде. Түсінікті. Ерасыл. Жоқ дегенде қандай сезімде болдыңыз? Қазір ғана қандай сезімде отырсыз қазір? Негізі енді басында сөз салып отқан кезде де оны сездім, өйткені қандай сезімі 100% маған иә деп айтады деп жауап болып, ондай ойда да болған жоқ. Мен де білдім, өйткені сөз салып отқан кезде көбіне қыз жоқ деп қалады ау деген сол ой болды. Бірақ сонда да енді еркекпіз ғой, шешінген судан тайынбас дегенде, неге сөз салмасқа деп шештім де сөз салдым. иә, бәрібір кішкене біртүрлі ощущение болады. Ештеңе етпейді. Ерасыл, қызға кім сөз салмайды, қымызды кім ішпейді дейді адам қазақ. Сіз тәуекелге бардыңыз, қолыңыздан келгенін жасадыңыз, бағыңызды сынап көрдіңіз, бірақ енді болмай қалды. Демек, бір есік жабылса, екі есік ашылады екіншісі. Сондықтан сізді әлі бақытыңыз күтіп тұр, өмірде күтіп тұр. Еш уайымдамаңыз, келгеніңізге рахмет. Ата-анаңызға сәлем айтыңыз. Әрине. Шығарып салайық. Сүйгенді сүй, сүймегенге жалынба. Жүрекке әмір жоқ, бәріне кінәлі тағдырма. Ақерке, сезімің оянбағаны көзіңнен ақ көрініп тұрды. Ақеркені кінәлауға бола ма? Әрине болмайды, өйткені сезім кейде ақылға да бағынбайды. Сондықтан сезім оянатын, сезімді оята алатын бір үміткер келеді деп үміттенеміз. 3W.KZ